Қазақстан ұлан-ғайыр аумақтыған тұған түрлі ұлт пен ұлыстың басын қосқан қасиетті мекен зайырлы мемлекет. Тәуелсіздік алған сәтінен бастап бейбітшілік пен ұлтаралық келісімді басты бағдар еткен еліміз ата заңымызда өзін демократиялы зайырлы мемлекет ретінде орнықтырды. Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы – адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары. Бұл қасиетті қағидатты ұстана отырып, зайырлы мемлекетіміз елдігімен бірлігі жарасқан 18 конфессия мен 140 ұлт өкілдерінен тұратын халқының өсіп өркендеуімен жарқын болашағына жетелеген жаңа дәуірін ашты. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев мемлекетіміздің зайырлылығы мен қоғамдағы жоғары руханилықтың маңыздылығына еліміздің жалпыұлттық стратегиялық құжаттарында ерекше мән береді. За 22 года суверенного развития созданы главные ценности, которые объединяют всех казахстанцев, составляют фундамент будущего нашей страны. Эти ценности не взяты из заоблачных каких-то теорий. Эти ценности – опыт пройденного Казахстаном пути, выдержавший испытания временем. Во-первых, это независимость Казахстана и наша любимая столица Астана. Во-вторых, это национальное единство, мир и согласие в нашем общем доме. В-третьих, это светское общество и высокая духовность. Благодаря этим ценностям мы всегда побеждали, укрепляли нашу страну, множили наши великие успехи. Ұлт көшбасшысының бастамасымен Астанада 3 жылда бір рет әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің жетекшілері бас қосып, жаһандық үдерістегі маңызды тақырыптарды талқылайды. Осы уақытқа дейін Астанада өткізілген 4 съезге қатысушылар әлемдік діндердің жетекшілері, беделді саясаткерлер, ғалымдар мен сарапшылар, барлық діндердің ортақ мақсаты әлемде жоғары руханилық пен адамзатты құндылықтарды насихаттау арқылы бейбітшілікті нығайту екенін айтады. Бүгінгі таңда зайырлы Қазақстан конфессияаралық келісім мен дінаралық татулықтың үлгісін қалыптастырды. Ортақ мақсат, ортақ мүдде және жоғары руханилық зайырлы Қазақстанды жарқын болашаққа жетелейді.